Ассалаумағалейкум ағайын, осы бағдарламамыз кімдерге арналған деген сұрақ туатын шығар кейбіреулеріңізде. Жауап беріп көрейін. Менің атым Өркен, эфирде бұл блогерлер бағдарламасы. Былай ғой, елімізде интернеттің ену көрсетіші 77%-ға жетіпті. Бұл деген шамамен 13 миллиондай адамның интернетке қолы жетінді деген сөз. Бірақ осы азаматтардың тек 1 миллион 200 мыңы ғана аптасына бір рет әлемжерге бас сұғады. Оның миллионы ғана күніне бір рет кірсе, тек 700 мыңы ғана қандай да бір медиа контент жасайды екен. Контент дегеніне өзін өзі түсірген селфиде мысқым өліп қалды деген постта бәрі кіреді. Иә, интернетте шолақ белсенді болып жүргендердің саны тым аз. Сондықтан бұл сол аздың ішіндегі мәнді сөзді бұл әлемнен тыс әлемге таныстыру ғана. Солай. Мектеп кезінде таяқты жеуде яқшы едік. Мерапкедің екі оқушыны екі жағынан қатар тұрғызып қойып, бір мезгілде бүйректен періп жіберуі, Жамылбек айдың шыбықпен алақанынан шартылдатуы. Қазір ғой, мұғалім оқушыға қол көтерсе болды, оны соттауға дейін барамыз. Мүмкін ұрған дұрыс шығар. Біздің сыныптағы сотқар балалар қазір бір-бір үйдің бала тәрбиелеп отырған отағасы, үлкен қызметте отыр. Мұғалімнің таяғынан түзелмесе, одан жаман болып кеткен ешкім жоқ. Оны олардың әрқайсысы мойындайды да. Тіпті сол мұғалімдерді көрген сайын өткенді жылылықпен естеріне алып, оларға алғыстарын айтады. Бекерден бекер тоқпақтай жөнелетінде оларда тауықтың миындай ми жоқ қой дейсіз бе? Немесе соларды мұғалім етіп сайлаған адамдар ақымақ деді. Аюға әлі үйреткен таяқ. Қазіргі балалардың адам шошырлық қылығы бастан асады. Тәртібін таяқ қана түзейтін оқушы ғана емес, айналамызда кейбір ересек адамдар да жүр ғой. Мұғалімдерді сөге бермей сөзінде сөйлейтін кезіміз болу керек деп ойлаймын. Мықты болсақ, неге біздер мұғалім болмадық? Деген Ертайдың сөзіне толық қосыламын. Мысалы, менің де мамандығым мұғалім, бірақ қазір қайдамын? Тәрбие тақырыбын жалғайық. Біздің қазақтың баласын еркелетуінің өзі үлкен тағылым. Құлының деген сөзде зор мейірім бардай. Көз алдына бірден ойнақтаған ұл бала келеді. Ботам дегенде де көзім өлдірген сүйкімді балдырған елестейді. Өзі сүп сүйкімді, нәп нәзік үлбіреген қыз баланы балапаным деп өпкен жарасымды секілді. Қарғам десе сондай бір аяушылықпен құшағын алатындай. Біздің қазақ осылайша ұрпағын мінезіне сай еркелеткен сияқты. Кім біледі, осы бізден басқа жұртта да баласын төл атымен әлпештейтіндері бар ма екен? Иә, бала тәрбиесі жағынан қазекеме жете қабыл келетін ұлт жоқ. Мүмкін шығар деп дүдәмәлсіп қайтеміз. Тек жаңа буынның тәрбиесіне не таяқ жеу, не бас ноқтасын сыпырып алып, мүлдем еркіне жіберу болып тұр. Ал айна болса, мүлдем тәрбие беріп керек емес дейді. Міне қараңыз. Менен балаларыңызды қалай тәрбиелейсіз деп сұрайды. Тәрбиелемеймін, рас айтам, өзімді тәрбиелеймін. Бала айтқанды істемейді, көргенін істейді. Отбасыңызда темекі шегетін адам болса, балаға тыйым салу ақымақтық. Бәрібір шылым сасып келеді бір күні. Бізді әке-шешеміз қаншалықты сөзбен тәрбиелесе де, менің есімде тек олардың іспен істеген нәрселері қалды. Сол себептен мен барған жерге балаларымды алып жүргенді жөн көремін. Адамдармен сөйлесуді, қарым-қатынас құруды, ақпарат сұрауды тағысын тағы көріп үйренсін деймін. Мүмкін болған жерде өздеріне істетемін. Шет елдерге балаларды алып шығуға тырысатыным да сол. Көрсін, білсін, үйренсін деп. Оның бәрі тәрбие. Диснейлендте әр аттракционға 40-60 минут кезекте тұрасыз. Айша басында ызыңдап, мазасызданып еді. Менің басқа адамдардың сабыр сақтап тұрғанын көріп бірден жиналды. Қазір барған жерде кезекте тұру деген проблема жоқ. Сондықтан баланың тәрбиесіне арналған бөлек уақыт жоқ. Тәрбие үздіксіз жүретін процесс деп ойын тұжырымдаған айнадан қалай айналып кетпейсің. Айтпақшы, мұны жазған әйелдің 3 баласы бар. Жалпы бала тәрбиесінде де, өзінде тәрбиелеуде де ескерер дүние көп емес. Соның бірі мысалы триммер теориясы. Алып кеме кішкентай рөлмен басқарылады. Тұтқаны бұрау ғана арқылы кеменің астында орналасқан рөлдегі кішкентай триммер жолақша қозғалтылады. Ол өз кезегінде рөлді, ал рөл кемені бұрады. Не істеу керек екені түсінікті, тек сол өмірдің тетігін табу ғана қалды. Атырау қалалық әкімшілігінде қалада банан сатуға тыйым салу туралы құжат таратылыпты. Тіпті банан жемісін күллі Қазақстанда да сатпау туралы мемлекеттік акт қабылданған көрінеді. Өйткені Қытайдан вич инфекциясы бар 50 мың банан кіргізіліпті деген WhatsApp-тан хабар келсе, сенбеңіз, қырта береді. Аман, сау болыңыздар.